1,5 миллион теңгең болса, жер үй алуға болады. Видео қызықты ма? Соңына дейін қараңыз, жақын туыстармен бөлісіңіз. Айтпақшы, дәл осы видео сіздің лайктарыңызға лайықты болса, оны да фук етіп баса салыңыз. Жер ұйық баяғы Асан қайғының іздеп жүрген жер ұйық емес, Жетісу облысының тұрғындарына арнайы үй жағдайын жақсартуға бағытталған бағдарлама. Бағдарламаның шарттары: 10% бастапқы жарна, яғни первоначальный взнос, банктің қосатын пайыздық мөлшерлемесі 5%, пәтерді бірінші нарықтан, яғни первичкадан, застройщиктан, екінші нарықтан, вторичкадан, тіпті банктің кредит беру аймағына жататын жерлерден жер үй алуға да болады. Жер ұйық бағдарламасына кімдер қатыса алады? Жетісу облысы ауылдық және аудандық мемлекеттік қызметкерлері, ішкі істер органдарының қызметкерлері, мұғалімдер, медицина саласының қызметкерлері, халықтың әлеуметтік жағынан осал топтары, сонымен қатар мына ауыл шаруашылық қызметкерлері. Ардақты ағайын, бұл жерде балдық жүйе: бір балаңыз болса, 5 балл беріледі, некенің әр жылына 1 балл беріледі, жетімдер категориясы болсаңыз, 20 балл аласыз, халықтың әлеуметтік жағынан осал топтары, оның ішінде бірінші, екінші топ мүмкіндігі шектеулі азамат болсаңыз, жаңағы 15 балл аласыз деген сияқты. Осындай балдық жүйе. Кімнің балы жоғары болады, сол ұтып шығады. Бағдарлама 10 қыркүйек, яғни бүгін, және 10 қазан аралығында іске асады. Өтінім беру үшін Отбасы банк Баспана Маркет сайтына кіріп, ЭЦП кілттеріңіз арқылы сол жерден өтінім бере аласыздар.